Сәлем оқырман. Диана мен Сұлтан үйленгелі жатыр. Көптен бері құпия деп сақтаған еді, ал енді бәрі ашылды. Халық болып Диана үшін бақыттымыз. Қаншама көрермен бақыт тілеп жүргізіп жатыр. Сұлтан болса Instagram желісіне Дианамен түскен суретін жүктеді. Ізгі ниет, құттықтау тілектеріңізге үлкен рахмет деп алғысын білдірді. Ең мықты жігіт, сөз саптауы өзін ұстауы. Сұлтан ең жақсы таңдау деп есептеймін. Міне нағыз керемет жұп деуге келетін жандар. Әлі де тәтті шай суреттері жүктелуде. Ал Диана болса өзінің жазуларын қалдырды. Кеше тәтті шайда да ата-анамыз айтқан еді. Бізден бұрын балаларымызды халық қосты деп. Тоқтар бейбіт солай болған кезінде деп. Адамның өзге үшін шын, риясыз қуана алуы да биік өнер. Дәл қазір сіздердің құттықтауларыңыздан сол шынайылықты лебі өседі. Маша Аллах деп қойыңыздар. Ал біз өз кезегімізде сіздерге бізге тілегендеріңіздің 100 есесін тіледік. Деді Диана. 3 бірдей қайын сіңіліс көрсетті. Енесінің де суретін жүктеді. Ал енді көрейік пікірлеріңізді. Қандай әдемі, жарасымды жұп. Үлкенге құрметті, кішіге ізетті білетін білімді, медениетті жастар. Бізде жақсы көреміз, жаңалықты естіп қуандық. Теледидардан көріп танып біліп жақсы көріп шалдық. Диана керемет жүргізуші, сөз саптауы. Сөйлеу манері таза қазақша жүргізетіне. Учкудук қаласынан сәлем, бақытты болыңдар. Керемет, жұмыстан шаршап келсем де. Бір күшті жаңалық болып мәз болып шай ішіп отырмыз. 2 ақылды қосылды. Данада дарада ұрпақ сүйетіні сөзсіз. Бақытты отбасы болатыны да сенімдімін. Как будто туғанымыз сияқты ейдік. Қуанып жатырмыз. Керемет бақытты болсын. Туыстарымыздан сүйінші сұрадық, Диана мен Сұлтан қосылды деп. Алла тіл көзден сақтасын. Диананы айта алмаймын. Ешкімді ұрысы алмайды күшті қыз. Сұлтанды да қатты сыйлайды. Сұлтан есіріп көріліп кететінге ұқсамайды. Бақытты болыңдар. Отбасында кекілжін болмайды деп ойлаймын. Өйткені Диананы білемін. Өте балажан, мейірімді. Адамда жаулап жақын тартады білейін, қуаныштымын дейді оқырмандар.